Көлеңкелі бизнестің ошағын айналған барахолканың жұмысы былтырдан бастап жолға қойыла бастады. Қазір 24 мың сауда орынның 3 мыңы жабылыпты. Қалған 16 мыңы жекеменшік кәсіпкерлігі ретінде тіркелген. Тағы 4 мың кәсіпкер саудаларын заңдастырудың жолын іздеуде. Соның нәтижесінде 2013 жылы алматылық саудагерлерден түскен салық 21 миллиард теңгені құрапты. В первом полугодии был завершен заключен. 2012 жылмен салыстырғанда, былтыр жеке меншік кәсіпкерлерден түскен салық 4,7 миллиардқа артты. Бұл 29%-ға артық көрсеткіш. Ал қаламызда былтыр бөлшек тауар айналымы 1,3 триллион теңгені құрапты. Мамандардың айтуынша, бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 5,5%-ға артық. Сондай-ақ көтерме сауда айналымы да 20,4%-ға артып, 6,5 триллион теңгеге жеткен. Барахолканың жабылуынан қаламыздың бюджетіне келетін шығын жоқтың қасы, өйткені тауар айналымы тек барахолка қатысты емес, басқа да заңды жұмыс істеп жатқан сауда орындары жетерлік. Мәселен, біздің сараптауымызша, 2014 жылы тауар айналымы былтырға қарағанда тағы да өседі. Көлеңкелі бизнестің ел экономикасына кері әсер ететіні белгілі. Дүниежүзілік банктің бағамдауы бойынша бір ғана барахолка базарындағы заңсыз тауар айналымы 1,2 миллиард долларды құрайды екен. Әлия Алмауытова, Тоқмолда Құсайынов, Алматы, телеарнасы.